Сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Марсел. Және де, достар, Криптогород екінші сериясын түсіретін боламыз. Сондықтан, достар, лайктарын басып қойыңдар, мен бастаймын. Так, достар, сендер өткен видеода жақсы жақсы комментарий жазып, жақсы лайк басқан болатынсыңдар. Давайте, достар, тағы көптеген, давайте, неше лайк жинаймыз? 40 лайк жинайық және де келесі видеосын түсіретін боламын. Ал давайте, достар. Так, менде өзіммен бірге ақшамыз бар еді. Енді, достар, өздерің көргендей, біздің үйде дым жоқ, вообще пустой. Так, кірудің өзі де қиын. Қараңдаршы, фургонымыз. Енді мына жерде заттар керек қой енді, сәл әдем адам сияқты болып кәдімгі өмір сүруге. Ал давайте, достар, тамақ жеп алайық. Қазір бірінші Макдональдсқа барып, тамақ сатып алайық, иә. Так, бізде қанша бар? Әжептәуір ақшамыз бар. Давайте барып, сол жаққа тамақтанып алайық. Ё-моё, достар, қарным да ашып кетті. Давайте бір чизбургер жеп алсақ. О, вот это уже другое дело! Кеттік, барды, достар, тағы да жеп алайық. Өйткені, достар, ё-моё, түнде болып қалыпты уже. Тез кешкі асымызды жеп, и, короче, түнімен ешкім жоқ кезде барып барып біз нені, криптаны қазып алуымыз керек. Так, менде киркам бар, крипто қазуға арналған, және де оны түнде ешкім білмей тұрған жерде барып барып алуымыз керек. Так, және, достар, айтып кеткендей, біз жиһаз алатын боламыз бүгін. Ё-моё, достар, қараңдаршы, біз қалада өте көп уақытты құр былай тек айналып жүрміз. Біз транспорт таба алсақ қой, иә, дұрыс па? Так, аспаз, сәлеметсіз бе? Так, так, бүгіндік не жейміз, не жейміз? Давайте, пицца жеп қойдым, жеп қойдым. Breakfast сэндвич дейді, 15 доллар. Ал давайте алсақ, алайық. Так, тағы не жейміз? Орео, давайте Ореодан алайық, достар. Печеньки, печеньки, жақсы. Так, жақсы, жеп алайық. Все, денсаулығымыз мықты болып қалды. Ал так, ақшамыз бар ма? Ақшамыз жетіп қалады, жетіп қалады, достар. Мынау деген өте мықты толтырады ғой. Ал кеттік, давайте мынаны тастай салайық. Насвай. Так, давайте, достар, бірінші не қыламыз? Бірінші шахтаға барамыз ба или мебель көреміз ба? Давайте, достар, бір крипта қазып алайық. Таң ат, ең таң атып жатыр. Давайте, достар, барып тез тез криптаны қазып қазып аламыз, кейін оны өткізіп, сол ақшаға мебель алып алатын боламыз и үйімізді әдемі қылып жасайтын боламыз. Так, мына жақта не бар? Мына жақта, достар, так, бұл жақ бізде уже мұхит, мұхит. Жоқ, бұяқ қазбайтынбыз. Бағана өткендегі жерімізбен сәл сәл ары бері қазатын боламыз, хорошо? Или болмаса сәл ана жаққа қарай, короче, басқа жаққа, алыстау жерге баратын боламыз. Так, так, мына жақ біздің үй. Давайте осылай қарай бағытпен жүріп көрейік. Өткен жолы ар жақта қазған болатынбыз. Давайте заправканың арт жағынан кіріп кетсек, қалай қарайды, иә? Так, заправка, базар жоқ. Так, машина алсақ, заправка ететін боламыз. О, фургон, фургон. Давайте, достар, осы жерден қазып бастайық. Бірінші жайынан, бірінші просто жерді өйстіп қазып алуымыз керек. Одан кейін барып ішіне сәл қазір киркамен қазатын боламыз. Бізді ешкім көріп қоймау керек, достар, әйтпесе. О, ничего себе, нормально, жақсы, жақсы, достар. Бұның өзі ақша. Және де біз мебель, көп мебель алатын боламыз, достар. Өйткені біз әлі үйді алған жоқпыз, сондықтан біз көп мебель алуымызға тура келеді. Так, төменірек түсе береміз, төменірек. Ё-моё, не болып кеткен мына жер? Жер ғой только. Так, все, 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 енді енді келіп жатыр. Давайте сәл мына жаққа қарай қазайық. Так, біз 59-блокта екенбіз ғой, тағы төмен түсуіміз керек. Так, екінші қолымызға ұстап алайық мынаны. Так, 57-блок, ары қарай қаза беруіміз керек. Мына жерде негізі қолмен қазайықшы мына жерлерді, өзіміз құрылысқа кристаллымыздың, то есть киркамыздың жанын құртпай. Так, 53-блок. Давайте, достар, төменге түсе береміз, түсе береміз ғой, короче. Ё-моё, достар, қараңдар, мен тапқан сияқтымын, иә. Ох, жақсы, жақсы. Өткендегі емес пе еді бұл? Жоқ, давайте, достар. Так, бізде жер бар, жермен мына лаваның бетін жауып қояйық. Бұл, достар, заодно өте опасный жұмыс, бұны тек мықтылар ғана жасайтын болады. Так, давайте қазып алсайық. Так, әйтеуір жиланы таптық, достар. Жиладан бастап қаза беретін боламыз. И мына мини картаға қаратын болсақ, достар, жақын жерде бір лава бар деген бар сияқты, и соны, короче, қазуымыз керек. Так, біз 17-блоктамыз. Төменгі блоктарда бізде вроде андай алмаз, о, достар, шахта. Так, өте жақсы. Так, так, все, достар, лайткоин түссе, лайткоин ол қымбат тұрады мынаған қарағанда. Так, көрейікші, лаваның қастарында биткоиндар жақсы шығатын сияқты еді. Ай, жоқ сияқты. Давайте, достар. О, дэшкоин! Ё-моё, достар, бүгін біз әжептәуір өзімізге мебель алатын сияқтымыз. Ура! Әйтеуір менде құр тас жерде тұрмайтын болдық. Давайте. О, жақсы, жақсы, жаман емес. Ё-моё, достар, мынау вообще көп қой, еще жиласы да мықты ғой. Так, так. Так, бізде неше болды уже? А, жоқ, стакқа жетпепті әлі сонда да. О, достар, достар, қараңдар, биткоин, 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 сендер білесіңдер ме қанша тұратынын? Ол прям біреуінің өзі, достар, кәдімгі 1000 доллар тұрады, мың, ё-моё, достар. Кет, кет, кет. Еще бізге, достар, ол біреу ғана емес, бірнеше түссе, қалай болады екен бұл вообще? Мәссаған. Так, так, бірінші айналдырып алып алайық, көріп алайық. Ё, достар, пока қазірдің өзінде төртеу. Так, көріп алайық, жан жағын көрейік, достар. Өйткені лава келіп қалса, біз қазір бұны тоқтата алмай қалсақ, мынау күйіп кетеді, короче. О, мына жақта да бар, мына жақта да бар. Так, мына жерде, мына жер, мына жер. Так, все, ала берейік. Ё-моё, ё-моё, достар, қараңдаршы, бізде биткоин бар, биткоин, бес биткоин. Все, достар, осының өзі жетеді. Үйге қайтайық енді. Хе-хе, бой, достар, біз қазір трейдерге барып, мынаның бәрін істеп, оның ақшасын жымқырып кететін боламыз. Так, бізде әжептәуір ақша шығады, и біз мебель аламыз, жесткий, самый жесткий мебельдерді алатын боламыз. Ассалаумағалейкум, көке, қалайсыз? Бүгін мен сізді, oh my god, ақшасы, ақшасы түсіп қалыпты ғой. Все, ала салайық. Так, бізде биткоин бар, биткоин, бес биткоин. А, 100 доллар екен, достар. Ё-моё, мен мың деп жүрмін ғой бұны, 100 доллар екен. Ничего, өзімізбен бірге ақша әкелеміз, қандай жақсы оған. Так, жоқ, бізде все, тағы да он біраз ақша алдық. Так, мынадан екеу жетпейді, біреу жетеді екен. Қалғанына былай простой қыла саламыз. Все, так, бізде мынадан аламыз және де мынадан үшеу алады екенбіз. Все, қалған кейін кейін біріктіріп біріктіріп алатын боламыз. Давайте, достар, біз бұл ақшаларды 100 долларлыққа айырбастап алайық мынаны. Так, 100 долларлық бізде 17. Ничего, ничего, жетеді, 1700 теңге. Так, барып мебельге барып, мебель. Так, бұл жерде мебельдер қаншалықты тұратынын білмейміз, барып бағасын көрейік. Ё-моё, достар, көрдіңдер ғой, а? Ё-моё, достар, мына транспорт деген вообще жесткий, четко, достар. Так, о, сәлеметсіз, бағасын көреміз да, достар, не істейміз, бағасын көріп алайық. Міне, міне, мен мынаны алғым келіп тұр. Так, бағасын көрейік. Так, мынау шығар, 1500, достар, 1500 тұрады. Ё-моё, достар, біз басқа жаққа ақшамызды құртпай тұрайық бірінші. Бірақ көрем, достар, жазып кетіңдер комментарийға. И, достар, короче, бүйтіңдер, 40 лайк жинасыңдар, біз ендігі серияда осыны алатын боламыз и бензин, анау мынау барлығын жасайтын боламыз. 40 лайк, достар, 40 лайк, және мына байкты алатын боламыз, квадроциклді. Ал пока что, достар, біз мебельге ақшамызды жеткізіп алуымыз керек. Так, бірінші электроникадан бастаймыз. Так, не аламыз, не аламыз? Холодильник аламыз, достар, потому что біз тамақтарымызды осы жерде сақтаймыз. И микроволновка, тамақ пісіруіміз керек. Давайте сағат аламыз және, достар, қай телевизор аламыз, мынаны ма, мынаны ма? Так, ақшамыз жетіп тұр екен. От души кино керек, достар, иә, ютубтан мен видеоларымды көреміз, иә, Марзалдың видеоларын көреміз. И мына жақта кухонная плита аламыз. Все, болды. Осы енді қалғанына мебель алу керек, достар, ақшаның қалғанына. Так, мебель, мебель, телевизордың астына стойка аламыз. И давайте, достар, ванныйға заттар керек екен ғой бізге. Кабинкасы керек, және де унитаз, айна болды ма? Давайте қол жуатын жер, умывальник алатын боламыз. Все, енді бізде стол керек, стол қоямыз және де отыратын диван керек. Давайте, бізге көп жер сыймайды, екі диван аламыз. Все, достар, как раз жеткен сияқты примерно, иә, как раз жетті. Ал, так, ё-моё, иә, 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 болды, достар, кеттік, үйге барамыз. Үйге барып қоятын боламыз оның бәрін. Ура! Әйтеуір бос үйден тұрған, бос үйде тұрғанша, осы әлдеқайда әдемі, достар. Короче, давайте адам ұқсап алдымен шығайық. Фух, достар, жақсы болып жатыр, жақсы болып жатыр. Квадроцикл аламыз ба? И оған права керек пе екен, керек емес пе екен, маған барып көрейік. Болмаса, достар, бір күні біз права алатын боламыз, кәдімгі неден өтіп, тесттен өтіп, сондай сияқты әртүрлі. Так, үйге жетіп қалдық. Эх, көшеде дым адам жоқ, мына қала енді енді келіп жатыр. Ах, достар, қараңдаршы, мына фургон, мына фургонда тұрғаннан үлкен үйде тұрған керек. Бірақ үлкен үйлер, достар, мен естідім, 50 000 басқа да доллар сияқты, достар. Ебой, достар, мына жақта сағат бар екен ғой менде тағы. Так, өз, так, енді давайте, достар, бірінші ванныйдан бастайықшы, ванныйдан, а то кешке ұйықтауым керек менің бар ғой. Так, душевая кабина, кабина былайынан қоямыз, и оған душ керек, душ төбесінде су ағатын жері. Все, істеп тұр, істеп тұр, жақсы бәрі. Так, және де бізге умывальник, умывальникпен қоса зеркало, айна керек бізге және де унитаз. Давайте унитаз бері қаратып қоя саламыз және де қол жуатын жерде былай, айнасы былай. Е, бой, достар, қараңдар, ема, мен деген бет қолымды жуамын душқа түсіп. Короче, ё-моё, түрі не болып кетті? Все, достар. Басқа ештеңе жоқ ол жерге. Енді мына жерге шай ішетін жеріміз өзіміз, достар. Так, диван және де современный стол керек, достар. Столды осы жерге қоямыз және де екі жағына екі диван. Досымызбен отырып шай ішетін боламыз. Так, мына жаққа отырып телевизор көреміз деген сияқты. Так, мына жақтан тұрып тамақ жейтін боламыз. Давайте, достар, пиццаны қойып қояйық. Пиццамызды қоямыз, жейміз. Охо-хо. Так, енді холодильник, холодильник мына жерге қоямыз. Так, плита, бұл жерге тамақ пісіреміз. И телевизор астына, давайте телевизор мына жерге қоямыз. Все, достар, отырып алып телевизор көретін болдық қой, иә. Ютубтан Марзал видеоларын көретін болдық, ема. Так, дальше, дальше бізде сағат және де микроволновка қалды. Микроволновканы давайте, достар, біз мынаның үстіне қоя салайық, потому что бұның үстінде де тамақтар өйстіп пісіретін боламыз. Так, сағат, сағатты қай жерге қоямыз? Сағатты давайте осы жерге қоямыз и өзіміздің бөлмеміздің мына жеріне қойып қоя салайық. Таңертең тұрғанда сағатты көретін боламыз. Все, достар, бәрі жақсы. Ал давайте отырып ақ пицца жеп аламыз және де, так, пульт. Так, фук, достар, короче, телевизор көретін боламыз. Все, достар, короче, бүгінгі Криптогородтың сериясы осымен бітеді. Сондықтан, достар, давайте лайктарын аямаңдар. Бүгінгі серия өте қызық болды деген сенімдемін. Лайктарын аямаймыз, қоя береміз, комментарий жазамыз. Ал все, сендермен бірге болған мен, Марзал. Бәріне сау. Келесі Криптогородтың серияларында кездескенше.